әлемнен бірер ақпарат венгрияда мыңдаған адам шеруге шықты ұстаздар мен оқушылар үкіметтің мұғалімдерден мемлекеттік қызметкер мәртебесін алып тастау туралы шешіміне қарсы бұған дейінгі наразылық акциясында полиция жасөспірімдерге көзді жасаурататын газ қолдануына да қарсылық білдірді мұғалімдер мен олардың шәкірттері ішкі істер министрлігі ғимаратының жанына жиналып білім берудің құлдырауы қоғамның күйреуімен тең деп ұрандатты венгрия үкіметінің мәлімдеуінше ұстаздарға қатысты заң жобасы білім білім беру сапасын жақсартуға бағытталған ал осы құжат қабылданса бес мыңға тарта мұғалім жұмыстан кетеміз деп мәлімдеді